Жаттығуға облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығы Бауыржан Сыздықовпен облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев қатысып, азаматты қорған ішіне төтенше жағдайлар жөндегі қызметтердің дайындығын қарап шықты. Жаттығуға 100-ге жуық адам жұмылдырылды. Ең алдымен Бауыржан Сыздықов төтенше жағдайларды жою жөндегі іс-әрекеттер, атап айтқанда көшіру іс-шараларын, ішкі істер органдарымен өзара әрекеттесу жоспарларын нақтылады. Сондай-ақ барлық деңгейдегі авариялық құтқару, диспетчерлік және болжау қызметтерінің жұмысын, жедел жетекшілікпен басқаруды ұйымдастырылуын, хабарлау және байланыс жүйесінің дайындығын тексерді. Жиын барысында күз-қыс мезгілдерінде болатын төтенше жағдайларды жою үшін құрылған авариялық құтқару қызметінің құрылымы мен құрал саймандары есебі де анықталды. Қорғау жағдайынан дайындығымыз қазір бәрі көрінеді. Бірінші айтқанда дайындығымыз бәрі бар. Дайындық жасау үшін де бар. Жағдайларымыз да бар. Мысалы, осы жерде қазір бүкіл көрсететін жағдаймен жедел жәрдем көмегі бар. Өзінің келген аппараттарымен және бұндай осында чиез жағдайда БСМП шарбағында обызрав приказ бойынша бізде 400 койкіге жаңағыдай 400 койкі осында оқиғаға байланысты койкілер бар. Энергия, газ, жылу, ауысу мен қамтамасыз ету жүйелерінің және көліктердің жұмыс істеуге дайындығы, тәуелсіз энергия мен қамтамасыз ету көздерінің материалдық, техникалық, медициналық және басқа да қорлардың шамасы белгілі болды. Оқу-жаттығу барысында авариялық құтқару қызметі және басқа да кезек күттірмейтін жұмыстарды жүргізуде шұғыл басқару алгоритмдері жасалды. Халықты шұғыл хабарландыру үшін аудандық орталықтандырылған хабарлау жүйелері, дауыс күшейткіш құралдары, теледидармен және басқа да бұқаралық құралдар арқылы тарату тәртібі қаралды. Біз барлық теледидарларды және радиоларды тартып ала аламыз. Демек, біз бір кнопканы басып, кез келген радио мен теледидарларды тоқтатып, өзіміздің керек халыққа деген ақпаратымызды бере аламыз. Енді мына оқу-жаттығу барысында бізде қазір көретін нәрселеріңіз, ол әрине мынау алғашқы дәрігерлік көмек көрсету жасағы, ол бізде мынау денсаулық сақтау басқармасының базасында құрылған. Соны біз мынау Құдай сақтасын деп айтамыз. Егер үлкен бір масштабтағы төтенше жағдай болатын болса, немесе соғыс кезіндегі жапа шеккен халықтарға қалай медициналық көмек көрсетуіміз керек, сол мынау құрылымдар сол кезде нағызғы өзінің қызметін жасайтын құрылым. Оқу жаттығу барысында төтенше жағдайлар аймағында және тас жолдарда адам өліміне жол бермеу үшін жасалатын құрылымдардың іс-әрекеттері, апат аймағынан адамдарды іздеу, оларды уақытша орналастыру аймақтарына көшіру, зардап шеккендерге бірінші дәрігерлік және медициналық көмек көрсету сияқты мәселелерде пысықталды. Жұлдыз Мирханова, Сергей Калашников, Тәулік.